Тым шектен шығып кеткен жоқсың ба? Сабаңа түс. Мен жеке жайды сенің атыңа жаздырып берейін деп тұрған жоқпын. Күлкімді келтірмеш. Менің үйге қайтқым келіп тұр. Бөтен жерде өзімді қолайсыз сезінем. Әсіресе осы үйде. Мәссаған. Саған біздің үй ұнамады ма? Не айтқым келгенін түсінбедің бе? Жоқ. Түсінбедім. Не айтқың келді? Сен тағы да баяғы әдетіңе бастың. Қай әдетіме? Неге менің қалғанымды қалайсың? Кеше саған не үшін барғанымды білесің бе? Сен тоңбасын деп, мен түні бойы креслода жаттым. Ендігі кезек сенікі. Бүгін мен тыныш ұйықтауым керек. Мен кетіп барам. Қайтып келгенде сен болмасаң, нағыз ерке бала мен емес. Сен болып шығасың. Не туралы сөйлестіңдер? Мен тағы біраз қала тұратын болдым. Бұл не дегенің? Синан мырза келгенше демалам дейм. Мәссаға, Синан мырза де, енді ол Синан мырза болып қалды ма? Анашым, мен кішкене жата тұрам. Осында мен Синан мырза келгенше бола тұрам. Әйтпесе ол мені қырсық екен деп ойлап қалар. Үйді жинап қойғам. Кешкісін бәріміз бірге қайтамыз. Көрерміз. Кешке дейін уақыт көп, не боларын ешкім білмейді. Қой, онда мен барып жұмысымды істейін. Біз мұнда сен сияқты қонақ емеспіз. Біз бұл үйдің қызметшісіміз. Қызметші. Неге мен үміттендіре бересің? Жетер болды. Доғар. Әйтпесе сен қаламын ғой.